Күн. Қалайсыздар, жағдайларыңыз қалай? Қазір съемкаға кетіп бара жатырмын. Сағат 9:30-да тұрғанмын. Бірақ та боянбадым, өйткені қазір суға барып боянамын. Және де завтрак жасадым бүгін азанда тұрып ерте. Күндеріңізге сәттілік. Күн. Қазір келдім съемкаға. Сонымен, үміткер болып келеді. Қасында да Қаяққа келіп алыпты, білмеймін. Маған айтқан жоқ, мысалы, келетін бүгін. Мына жақта екі голубчик отыр. Голубчик. Махаббат. Қалайсыңдар? Бақытты болыңдар, Фарғат. Рахмет. Жұп болыпсыңдар деп айтайын. Жұп болыпсыңдар көп көп. Мен үміткер болып келдім ғой. Білесің ба кімге? Қазір көресіңдер. Иә. Отырған бәрін. Шынымен үміткер болып келдім мен. Қазір көресің ғой. Эфирді көріңіздер обязательно. Айнаға салынған жандар бар ма? Қазір боянуын ғана қалды. Бәрі жүр ғой, бәрі. Қалайсың? Білесің ба кімге үміткер болып келгенімді? Кімге үміткер болып келгенімді? Сен ба? Иә. Бекзатқа. Саидочка. Как дела? Хорошо. Қазір боянып жатырмын. Красотканы шығарып жатыр Саида. Красотку студию сейчас. Жаным, жаным. Осыны бояған ұнайды маған. Қазір 1-2 сағатта шығып боламын. Күтіңіздер мені. Көріңіздер эфирді обязательно. Хотел, чтобы увидеть твои глаза, что ты рядом, и там, на котором игрался. Ты остался. Бошта енді. Біртүрлі болып тұрмын өзімше. Ей, мен просто біраз болып тұр да салмағаным, есіме түсіп. Болса енді саласың ба, салмайсың ба? Сен бүйтіп отырса енді. Ужас, қумаш, жатшы лучше. Жоқ, сен отырсай. Мен сен көтіне бүйтіп отырамын ба, бля? Жоқ, отырсай. Отырсай, просто сосын бүйтесің, бүйтіп, бүйтіп отырсай, бір аяғыңа бүйтіп отырасың да, бүйтіп тоқ деп салайын деп жатасың. А мен осылай саламын, кетіп. Ужас, кетші, көтіне отырған сияқты, блядь, жатшы. Все, енді шыда, енді 5 секунд қой, тез тік етеді, болды. Мен тем более былай саламын ғой қазір. Все, кеттік ал. Бір салып отыр. Болды, тұра тұрмыз. Нормально ма? Ашты, ашты. Ашытып бара жатыр. Сен тырысып тұрған кезде салып жібердің ғой. Енді сен ғой өзің тырысып тұрған. Ашып жатыр қатты. Ұста, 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 ұста. Өмірімде бірінші қыз шығарсың көзімді көрген. Сен көрген де жоқпын мен, оны жауып тұрдың ғой қолыңды. Қанап жатыр ма, қарашы. Кетші, қанап жатқан жоқ. Қарасай. Өлмейсің. Өлмейсің. Қарашы деймін, қанап жатыр ма? Байке барып көрсетші, қанап жатыр ма? Жоқ, шетін қарай салшы. Оған дейін болды ғой. Қанап жатқан жоқ, нормально. Жүре алмай жатырмын. Кішкене біртүрлі салып жібердің ғой деймін. Тамақ ішіп алдық. Тойдыңыз ба? Тойдыңыз ба? Осы кісі тойса болды деп жүр әйтеуір. Қазір енді Турцияда Конялты деген жерге бара жатырмыз. Ау? Конялты деген жерге. В общем, қазір көресіздер. Не жер екен. Уақыт тұрып, бірінші рет келе жатырмын мына жаққа. Мен кеше келдім. Ау? Бүгін азанда келдім деген, бірақ сен тұрмадың. Кәдімгі мына жерде өмір болып жатыр екен ғой, иә, біздің отельдің. Короче, мына жерде былай әр домик осылай бөлінеді. Міне, домик, домик, домик болып. Біз осының мына жағындамыз, короче. Мына жерде кәдімгі бассейн бар, мына суға түсіп өмір болып жатыр екен. Мына жерде тамақ ішетін жер бар екен ғой.